Енді ана ату аймағына бару керексің арғы жерге. Ол пәлі ғой. 7-8 не бар? 7-8 блокпост бар. Блокпостын қалай өтесің? Егер сен өз бетінше таксиге мініп барсаң, бірде бір такси былай қарай жүрмейді. Шығысқа қарай. Бүкіл шығыстан бері қарай жүреді бүкіл. Ол жақта қашып жатыр енді. А былай қарай жүрмейді. Такси мен сізге айтайын, шамамен километріне $10 ма сондай ақша алады. Ол деген енді бір 2-3 мың доллар болады. Ана жер барғаныңшы Донецкке бару. Ол мүмкін емес, нереальный ақша сұрайды олар. Егер мен басым қауіп қатерге деген пәлен бай, мыңдаған доллар ақша сұрайды ана бару үшін ше. Соқтың сіз өйтіп бара алмайсыз, бірінші себебі ақша, иә. Екінші себебі сізді өткізбейді, просто өткізбейді болды. Бір блокпостқа барасыз, болды, сіз дайын, сіз өткізбейді болды. Сон сіз айтасыз, менде аккредитация бар дейсіз, мен оны өткізбейді. Аккредитацияны бір жерге сақ қой дейді, сен ертең өліп қалсаң мен жауап беремін, өткізбеймін дейді. Любой военныйлар тұр ана жерде, болды, сіз өте алмайсыз. Енді не істейсің? Ол үшін сіз әскерлермен бірге баруыңыз керексіз. Әскерлермен бару үшін Киевте әскер, жоқ, киім емес, Киевте әскер жасақтап жатқан волонтерлық арнайы жасырын ұйымдар бар. Волонтерлардың ұйымы бар да, олар өзінің базасы бар. Ол базасына сізден мысалы ресейдің журналистін өлсе кіргізбейді. Сіз олардың бірінші барып кездесесіз, өзіңіздің шынымен украиндерді жақсы көретініңізді, сізді адал екеніңізді дәлелдейсіз. Олар сіздің жаңағы аттарыңызбен өздері ішінде, өз ішінен тексереді, сіздің жаңағы Facebook-та не парақтарыңызбен қарайды, бұған дейін не қылған адам, жазған не жазды, білетін адамдар сұрайды, рекомендация бірдеңелер алады, яғни нормально болады бізбен болсын. Онда сіз пәлемі түнгі сағат 3-те келдіңіз осындай базаға дейді. Яғни базаға келесіз. Мысалы, процедурасын айтып тұрмын да, барасың, айтады, бұрын жерлетіңіз, киіміңіз бар ма? Бар. Жоқ болса біз сізге береміз дейді, олар айтады. Егер бар, жоқ болса біз сізді қамтамасыз етеміз. Сосын ана жаңа ерікті сарбаздар жинала бастайды жаған жақтан. Енді қызық ана оқиға. Бір-бірін танымайды. Бүгін біз 35 солдат апарамыз деді, 35 ерікті алып барамыз деді. 5 немене, 5 микроавтобус және бронемашиналар алдында артында. Бәрі жаңа өзі келісілген бай адамдар жаңа енді Украинаның солар өздері қаржыландырып несі барлығын. Сосын анау бәрі бұрынғы военныйлар бәрі интернет арқылы қатынасқан, айтады, мен пәлен-бай осындай мергемін, мен осы сапермін, мен осындай водитель, мен байын-байдан, мен танкайдан бірден сондай нелер айтады. Сол бойынша шақырады бәрі. Бір-бірін танымайтын адамдар рюкзагына асылып кеп тұрады. Бір-бірін танымайтын бүйтіп тұрады. Сосын келеді сұрайды, тұрғызады, танысады, сіз пәлешесіз, түгіншесіз, бәрі анкеталар бөлек бар. Сосын келеді отырғызады да, ана жерге тактическая медицина дейді. Содан арнайы соғыс дәрігерін алып келіп не оқытады. Лекция оқыды. Ол 2.5 сағатқа лекция оқыды. Түнгі сағат 3-те сізге лекция оқиды. Аналар отырғыз қояды. Ана әскерінде деген. Сосын гранатаны қалай, граната жарылса қалай болады, шегін ақтарып қалса қалай болып түсесің, қан кеткен кезде қалай, мына жерге оқ дегенде қалай болады, мына жерге оқ дегенде қалай болады, қалай сүйреп алып шығасың, қалай өліп қалса не істейсің. Міне тура реально қазір соғысқа кетеміз дейді міне. Сізге қазір мысалы артиллерийский огонь болды, соның астында қалдық не болады мысалы. Соның бәрін үйретеді ана жерде, көрсетеді адамды қойып қойып жаңағы қалай жұғыртты, қалай қан тоқтады. Реально кәдімгі өмір нені көрсетеді. Қан соғыс дәрігері келеді сізге үйретеді аналарға. Бізді де отырғызып қойып оқытады. Айтады, сендер оқисыңдар, бұдан өтпейінше сендер ешқайда бармайсыңдар. Содан өтесің. Сосын граната жаңағы немене қару жарақпен немене жаңағы егер мина түссе, минаға тап болмасаң қалай болады? Оның жаңағы бір сапер оқытады. Егер гранатаны қалай немету керек. Біз соғыспаймыз, бірақ біз соғыс жағдайында бәрі болуы мүмкін де. Сіздің қасыңыз граната болуы мүмкін, тағы бір жағдай болса. Соның бәріне оны үйретеді. Осындай нәрселер қызық та. Осыны оқытып алады. Сосын жаңағы автобусқа тиеді, автобусқа бәрін жаңағы тізім бойынша отырғызады. Біз жаңағы сосын бронежилетті Киевтен шыққан кезде киген жоқпыз, бронежилетті. Отырғызады да сосын жаңағы пәленбай километр тоқтамай кетеміз. Алдымызда, артымызда бронемашиналар бар. Оның үстінде пулеметтің кәдімгі нелер отыр, сарбаздар отыр. Бұның бәрі ерікті батальондардың жұмыс тәсілі түн ортасында. Ол базаны олар афишерлеп етпейді, көрсетпейді. Ол базаны ертең терактіні қопаруы мүмкін, тағы бір жағдайлар болуы мүмкін мысалы, әртүрлі шпион кіргізуі мүмкін. Сіздің шпионыңыз мүмкін шығады. Сосын ана жаққа кетесіз. Пәленбай блокпостын олар өздері өткізіп отырады. Басында арнайы адамдары бар, блокпостың бәрін таниды. Сосын блок бір машина түгел не провизия. Темекі, тамақ, консерв алуы, волонтерлардың жинаған нелері, азық түлік заттары. Әрбір блокпостқа тоқтаған сайын, енді мен ана технологиясын сосын әрбір блокпостта анау қарайсың, ана қарындар ашы блокпостта отырған нелер ғой, жаңағы солдаттар ғой, күзетіп отырып. Олар келеді де анаған жаңағы әрбір әскери не блокпостқа тоқтайды да, оларға темекісін, жаңағы бірдеңе тамақ, консерв бірдеңені тастап кетіп отырады. Тастап кетеді, соның келісіп, соның колонна тоқтамай жүріп отырады.
Сосын алдында ана водительдердің инструктажы бөліп, оқ деген жағдайды бірінші нені атап. Дейді. Мерген, мысалы, біз уже ату аймағына кірдік, ең бірінші водительді ату мүмкін. Водительді ататын болса, водительдің қасында тағы бір водитель отырады, қосымша болады. Олар бронежилеттің каскасына ешқан шешпейді. Егер атып өлетін болса, нені лақтырып тастайсың дейді. Тоқтауға болмайды, водительді лақтырып тастайсың, келесі водитель айдай беру керек. Ана ішіндегі адамдарды амасақтап тұр. Егер естеріңізде болса, правый сектордың осы бір автобус солдатын қырып салды. Осы бір автобус солдат, жаңа автобусқа шабуыл жасалды, бір автобусты қырып салды. Жазымен сондай бір оқиға болды, правый сектор түгел қырып салды. Осы оқиғалар өте көп болған, бұлардың бастарында бәрі біледі, бәрі соғыстың ішінен шыққан. Сосын Славянскіге барды, Славянскінің қасында, сосын жаңа нелерді аралады. Соғыс болған артиллерия огнінің астында қалған жаңағы адамдарды араладық. Олардың ішіндегі қыз, олардың көңіл күйлері. Мына әскерилер барған кезде, волонтерлар әскерилер барған кезде, ана дача неде тұратын бұрынғы, білмеймін, Донецкілік тұрғындар ғой, көбі орыстар, орыс тілді, бәрі орыс тілді. Қызық жаңағы ана әскерлер бар ғой, бізбен барасында соғысқа кетіп бара жатқан адамдар, олар бәрі орыс тілді адамдар, орысша сөйлесіп тұр. Кейбір жастары ғана украинша сөйлеуі мүмкін, бірақ бәрі орысша біледі. Орысша қиналса да орысша сөйлейді. Бірімен қарым қатынас тілі орыс тілі, рациямен орыс тілінде сөйлеседі. Жаңағыдай аймаққа барасыз, аналар атып шығады бәрі үйден ше. Өйткені аналар әскерилер келеді, оларға колбаса береді, жаңағы консерві береді, тамақ таратады ғой ана аймақтарға. Соның андай әскерилер келсе, аналар есіктердің алдынан атып шығады. Енді бәрі соғыс астында қалған, қарындар ашып отырмаймын, подвалда бір жарым ай подвалда отырмын деген сияқты. Сондай адамдар сұхбат береді, бәрі сұхбат аласып, балалар ойнап жүр, бәрі бомбыланған, быт-шыттан жерде бәрі талқан шыққан нелер, жаңағы ауылдар. Неше адам болдыңыздар сіздер сонда? Біз журналистерден, менің қасыма оператор болды, сосын бір поляк журналистері болды, сосын бір украиналық бір волонтер, журналист пе, волонтер ма білмеймін, түсініксіз бір адам болды. Бірақ олар, сосын мысалы менің біздің түсірген видеоматериалымызбен олар өздеріне де бір не жасады, өздеріне де бір роликтер жасап бердік біз оларға, мысалы біздің көмегіміз сияқты жасадық олар түсірген. Сосын көп адамдар өзінің ана әскерилер, мысалы мен тікелей көріп, кәдімгі миллионер жігіт жүрді, блокпостта ана шлагбаумды ашып жауып тұр. Олевский деген бар, Тимур Олевский деген журналист бар. Сол екеуі мен де хабарластым. Олар айтты, давай кел, пожалуйста, деді. Без проблем, сепаратистер жағындағы не жасай аласың, жұмыс істей аласың. Сендер енді таможня одақтағы елсіңдер ғой, сендерге нетпейді. Мен мыналардың жаңағы несін, Стрелковтың несін алып беремін дейді. Аккредитациясын алып беремін дейді. Стрелковтың өзінің қолымен жазып береді, Стрелков жаңағы жұмыс істейді. Сөйтіп олармен келістім. Сонымен бірақ олармен келісіп тұрып, енді официальный Киевке бару, бірақ олармен сұрадым, жоқ, ол мүмкін емес деді. Өте алмайсың ол жаққа деді. Сосын бұлармен хабарласып, айтты, егер сіз ана жақтан баратын болсаңыз, біз сізді кіргізе алмаймыз елге деді. Егер сіз орыс журналистерінен деметіп, Донецк жағынан, сепаратистер жағынан келетін болсаңыз, біз сізді кіргізбейміз деді. Ашық айтты. Онда сізге жол жоқ деді. Сосын екеуі мен салыстырдым. Қай жағы маңыздырақ, қай жағы не деп ше. Ола, деректі фильм, мысалы, бір жақты болып қалды деп ойламайсыз ба, енді мысалы, Ресей жағында бар. Бәрі сөйтіп айтады, иә. Бірақ енді бұл мынандай ғой, бұны мен журналистік жұмысым, кішкене публицистік дүние бұл ше. Публицистік дүние қазақтың бір қазіргі ұлттық несіне қарай келіңкірейтін, көңіл күйіне келіңкірейтін дүние. Мен бұны таза бір баламалы екі жағында қатар көрсете алдық деп айта алмаймын.